Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер. ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей қорытынды жаңалықтар. Жаңалық тізгіндері Ершат Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш алдымен басты тақырыптар. Отандық бизнес өкілдері өз еркімен әлеуметтік бағдарламаларды қаржыландыруға белсене қатыспауына не себеп? Бұл туралы ұлттық кәсіпкерлер палатасының отырысына қатысқан астаналық тілшіміздің бейнематериалында. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университеті жанынан Орал қаласында бекіре тұқымдас балық түрлерінен қара уылдырық пен ет өндіретін тәжірибелі өндірістік зауыт құрылысы бой көтермек. Ауыл шаруашылығы басқармасы өңірімізде құны 2,7 миллиард теңгені құрайтын жоба негізінде қозыларды өнеркәсіптік деңгейде өндіретін болады деп хабарлайды. Алдымен елорда жаңалықтары. Қазақстанда қайырымдылық жасаушылар өзін көпшілікке жарияламауды жөн санайды. Мұның салдарынан қалталылардың көмек алып отырған қайырымдылық қорлары өз қаржылық есептерін жариялауға асықпай отыр. Елордада өткен ұлттық кәсіпкерлер палатасының отырысында аталмыш мәселе жан-жақты талқыланған болатын. Елімізде қайырымдылық жасауға тыйым салынбайды, бірақ оған тарту мәселесі кенже қалып отыр. Отандық бизнес өкілдері өз еркімен әлеуметтік бағдарламаларды қаржыландыруға белсене қатыспайтын көрінеді. Себебі кәсіпкерлер қосымша қаражат жұмсаудан және салық салдарынан қашады. Толығырақ астаналық тілшіміз Әселім Әбілденов баяндасын. Қайырымдылық жасаушылардың басым бөлігі өзін жариялаудан қашқақтайды. Оның бір себебі қаржы полициясының және басқа да қадағалаушы органдардың назарына ілігіп қалмау. Жыл сайын елімізде меценанттар қайырымдылық мақсатқа 2 миллиард теңгеден арта қаражат жұмсайды. Оның тек 500 мың теңгесі ғана ашық түрде жүргізіледі. Бұл елімізде қайырымдылық жасау саласын реттейтін заңнамалық норманың жоқтығынан, дейді бизнес қауымдастығы. Налоговая льгота существует в размере 3%. Бізде салық жеңілдігі бар жоғы 3% құрайды. 2 миллиард теңгеге жуық қайырымдылық көмегі көлеңкеде қалып отыр. Мемлекетке қайырымдылық жасап отырғаныңды дәлелдеу өте қиын. Себебі бас ауыртатын қаптаған қағаз жинауың керек. Бүгінде мұқтаж жандарға көмек қолын созғысы келген отандық кәсіпкерге төлейтін қосымша құн салығының 3% қайтарылады. Бұл бизнесті қайырымдылық жасауға тарту жолы. Ал дамыған елдерде бұл көрініс мүлдем басқаша. Мемлекет кәсіпкердің кірісінің 10-20% қайырымдылыққа жұмсауға рұқсат бере отыра, олардың осы шығындарына салық салмайды. Әлем бойынша Қазақстан қайырымдылық жасауда 121-ші орында тұр, ал Орталық Азия елдері арасында ең соңында. Сондай-ақ әлеуметтік сала мен үкімет арасындағы көпір болып отырған үкіметтік емес ұйымдарды қаржылай қолдау мәселесі де кенже қалып отыр. Ал енді сосын тағы айтамыз, міне бизнесқа, интернетқа біз үкіметтік емес ұйымдар юрлицо болып тұрғаннан кейін біз үкіметке төлейміз 18-19 мыңнан айына. А неге ИП ұсатып 4000-5000 қылмайды, неге десеңіз? Сондай сұрақтар көп. Ал енді бүгінгі күні осы дөңгелек үстелге келіп отырып, қайбір сұрақтар шешіле ме деп ойлаймыз. Басқа жақтан шығып атқан фондтар, мен айтам көрем, Мырқымбаевтың фонды болсын, Абаевтың фонды болсын, бірақ олар неге шықпайды? Өздерінің замандастарының сол шешілмей жатқан жағдайларын неге біз көтермейміз? Кәсіпкерлер палатасы бүгінгі жиында бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін арттыруға, қайырымдылық жасауды реттеу қажеттігіне әбден үңілді. Себебі бүгінде қайырымдылық жасаушы кәсіпкерлерді мемлекет қаржысы таусылмайтындай кез келген шараны өткізуге тартады. Әселім Әбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Өңір жаңалықтары. Бүгін Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің бекітілген жоспарына сәйкес Орал қаласында еліміздің барлық облыстарының, сондай-ақ Астана және Алматы қалаларының кезекшілік диспетчерлік қызметі басқармалары басшыларының қатысуымен семинар кеңес өткізілді. Иә, басқосу барысында бұрынғай кезекшілік диспетчерлік қызметі басқармасының жұмысындағы басты мәселелер, қазіргі таңдағы өзекті жайттер, сондай-ақ Ресей Федерациясының құрамындағы біздің өңірмен шекаралас жатқан облыстар мен төтенше жағдайлар министрлігінің өзара байланысы қарастырылған болатын. Толығырақ Саид Басардың бейнематериалында. Семинар кеңесі барысында республикамыздағы барлық бірыңғай кезекшілік диспетчерлік қызметі басқармасының басшылары сөз сөйлеп, атқарылған жұмыстар туралы баяндама оқыды. Жалпы аталмыш жиында 14 облыстың төтенше жағдайлар департаменті басшылары, Астана мен Алматы қалаларының департамент өкілдері, сонымен қатар төтенше жағдайлар министрлігінің орталық аппаратының қызметкерлері бас қосқан болатын. Негізінен Батыс Қазақстан облысы бойынша бірыңғай кезекшілік диспетчерлік қызметі мамандары күніне шаһар тұрғындарынан 200-ден астам қоңыраулар қабылдайтын көрінеді. Олардың негізгі мақсаты азаматтардан уақытылы төтенше жағдайлар туралы хабар алып, тиісті шаралар қолдану. По нашей Западно-Казахстанской области. Біздің бірыңғай кезекшілік диспетчерлік қызметіне қала тұрғындарынан қоңырау түскен жағдайда біздің қызметкерлер ол қоңыраулар тиісті мекемелермен қосуға толық мүмкіндігі бар. Мысалы, бізге медициналық көмек керек кезде немесе газ құбырларының жарылуы тағы басқа кездерде хабарласады. Сонда біз оны тиісті органға тапсырамыз. Кез келген төтенше жағдай бола қалса, біз міндетті түрде әрекет етеміз.
Сондай-ақ жиын төңірегінде төтеншеліктер еліміздегі барлық өңірдегі кездесетін ахуалымен танысып, алдағы уақытта осы бағытта қолға алынуы тиіс жұмыстар жөнінде мәлімдеді. Төтенше жағдайлар департаментінің деңгейін анықтау мақсатында әрбір 90 сайын байқау ретінде түрлі шаралар оздырылуда ұсынылды. Республиканским кризисным центром в текущем году. Ағымдағы жылы республикалық дағдарыс орталығы Атырау, Ақтөбе және Шығыс Қазақстан облыстарындағы төтенше жағдай департаментінің атқарып жатқан қызметтерін тексеру жоспарланып отыр. Ол жерде міндетті түрде бұрынғы анықталған құқық бұзушылықтар тексерілетін болады. Сондай-ақ төтенше жағдайлар министрлігінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан үздік кезекшілік бөлімше атты байқаудың қорытындысы әр 90 сайын анықталып отырады. Осы арқылы біз еліміздегі барлық төтенше жағдайлар департаментінің жұмыстарын бағалайтын боламыз. Айта кету керек, Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті бірыңғай кезекшілік диспетчерлік қызметі басқармасы шілденің 10-ші жұлдызында өлкеміздегі шекаралас орналасқан облыстарда дағдарысты ахуал кезінде қалай басқаратындығын білу мақсатында Орынбор қаласына аттанбақ. Бұл бір жағынан қос елдің маңызды мамандық иелері арасында өзара тәжірибе алмасуына жағдай жасайды деп күтілуде. Сайтбасар Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында бекіре тұқымдас балық түрлерінің қара уылдырық пен ет өндіретін тәжірибелік өндірістік зауыт құрылысы басталады. Зауыт бүгінгі таңда 2000-ға жуық балықты өсіріп отырған Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті жанынан бой көтеретін болады. Мамандардың айтуынша, осылайша ғалымдар халықты отандық құнды азықтық пен тауармен қамтудың бір жолын ойлап тапқан. Арнайы тілшісі тәжірибе жүзінде салынған ұлттық ғылыми техникалық парасат холдингінің жұмысымен арнайы танысып қайтқан болатын. Назар аударайық. Оқу орны жанында балық өсірумен айналысу ісі 2006 жылы басталған. Бүгінгі күні бекіре тұқымдасты көбейту бағытында жасалған тәжірибе нәтижесін беріп, су жәндігінен өнім алу бір жолға қойылып отыр. Қызметкерлер балық түрлерін қалыпты температурадағы бассейнде қоректендіріп өсіретіндерін айтады. Орыс бекіресі, сібір бекіресі және жаңа балық будандары. Бұлар жаңа ролик дейді, бестер дейді, стербель дейді, немесе жаңа стерлет, жаңа сүйрік балықтар. Осындай жаңа балық түрлерін жинау коллекциясын жинақтау арқылы біздер жаңа өзіміздің ғылыми жұмыстарымызды жүргіздік. Енді бұл өндірістік тәжірибелік аймағы болып табылады Парасат ұлттық холдингі акционер қоғамының. Қазіргі кезде жаңағы өзінің алдағы уақытта пайдаланылатын және үлкен өнім беретін жаңағы зауыттық құрылысы басталып жатыр. Біз дәл қазіргі кезде ұлттық холдинг маңында салынып жатырған өндірістік зауыт аймағында тұрмыз. Бұл жерде болашақта бекіре тұқымдастарының 8 тонна уылдырығы мен 65 тонна ет өнімдерін алу жоспарлануда. Парасат ұлттық ғылыми холдингімен жүзеге асқан жоба 3,6 миллиард теңгеге қаржыландырылып, өндірістік қуаттылықты арттыру 2022 жылға жоспарланыпты. Бекіре тұқымдастарының қазіргі саны 2000 данаға дейін. Қазіргі кезде нақты айта алмаймын жаңағы олардың қанша уылдырық алынған. Салмағы жағынан жаңағы жылдық салмаққа шағып қарайтын болсақ мүмкіндік бар деп айта аламын. Бекіре мен өзге де тұқымдастарды қолдан өсіру отандық өндірістің әлеуетін арттырып, шеттен келетін дәруменге толы балық өнімі мен уылдырыққа тәуелділіктен құтылудың ең ұтымды жолы болады деп күтілуде. Эльмира Рахмешова, Айболат Шақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Енді Батыс Қазақстан облысында қозыларды өнеркәсіптік деңгейде өндіретін болады. Бұл туралы ауыл шаруашылық басқармасының мамандары мәлімдеуде. Ауқымды зауыттың құрылысы Қазагрофинанс акционерлік қоғамының қаржыландыруымен 2013 жылы бастау алған еді. Аталған жобаның құны 2,7 миллиард теңгені құрамақ. Толығырақ тілші материалында. Ет өңдеуші Батыс Маркаламп жауапкершіліктеулі серіктестігі жас қалпында мұздақталған қозыларды вакуумдық тоғанақта өндіруді жоспарлауда. Аталмыш ет өнімі барлық халықаралық стандарттарға сай өндірілмек. Сонымен қатар бұл ет өнімдері тек Қазақстан аумағында ғана емес, сондай-ақ таяу шығыстағы мемлекеттерге экспортталады деп күтіліп отыр. Себебі қозы еттері халал стандарттарына сай болмақ. Ягнятина это такой. Жалпы баршаңызға да белгілі, қозы ол 4-12 аралығында өсетін малдардың бірі. Менің білуімше, көптеген қожалықтардың иелері осындай ұсақ малдарды қайда сатарларын білмей дау болып жатады. Ал енді біздің зауыт ол жануарлардың барлығын үлкен көлемде сатып алатын болады. Алдағы мақсат бұл зауытты жоғарғы деңгейге көтеру. Қазіргі таңда аталмыш мекеме бірнеше ұсақ мал өндіруші кәсіпорындармен ынтымақтастық туралы келісімге келіп, шартқа отырған көрінеді. Олар Батыс Маркаламп жауапкершіліктеулі серіктестігін шикізатпен қамтамасыз етуге тиіс. Тағы бір қуантарлығы бұл зауыттың ашылуының арқасында 300-ге тарта жаңа жұмыс орындары ашылмақ. На этом заводе достаточно, мы граничим Западный Казахстан. Аталмыш зауытты шикізаттармен қамтамасыз ету толықтай шешіліп отыр. Себебі Батыс Қазақстан облысында Ресей мемлекеттерімен шекаралас, соған байланысты біз шикізатты тасымалдау үшін қалмаймыз.
Финикия республикасымен келісім шартқа отырған болатынбыз. Сондай-ақ, өлкеміздегі мал шаруашылығын дамытуға үлкен мүмкіндік бермек. Фермерлер қозыларды өсіріп, осы зауытқа тапсыратын болады. Жоспар бойынша ет өңдеуші зауыт ағымдағы жылдың қыркүйек аяларында іске қосылады деп жоспарланған. Айта кету керек, аталмыш кәсіпорынның ерекшелігі ол толықтай қалдықсыз технологиямен жұмыс атқаратын болады. Саид Басар, Манарбек Қошалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Нағыз жол жүрерге, жер аралап, ел көрерге ең қолайлы мезгіл ол жаз әрине. Бірақ бағдарланған жеріне барарға бекеттерде билет аз. Себебі өздеріңіз білесіздер, жазда жол жүрер жолаушылар саны әдеттегіден әлдеқайда артады. Содан билет таппай табанын таусылған жүргіншілер жол қиындығында бір адамдай тартады. Иә, жол мұраты жету деген екен ескерсек, барар жеріне жете алмай жүрген жолаушыларға кім көмектеспек? Бүгін біздің тілшілеріміз темір жол бекеті басшылығынан бұл бағытта қандай жұмыстар жасалып жатқанын білмек болды. Жандос Хамза ашып айтады. Жалпы жаз жолдасы барға қолдасып жолға шығар, ал саудасы барға саудаға жолдашылар жайлы мезгіл. Және жұрттың жылдық жұмысынан бір-екі айға басып демалатын, ал түрлі науқастардың әр жерде тұзы бар жерге жағалауларға барып ем алатын кез бұл. Бірақ барар жерін қашық болса автокөлікпен зырғып бара қоярға, қыста емес вокзалдан барып бос орындарға билет ала қоярға, әркімнің маңызды жұмысы бар жолдан қала қоярға, содан жұрт билет таппай жанығатыны жандарын білмей қайда қоярға. Өздеріңіз білесіздер, жаз мезгілінде жолаушыларды әдеттегіден әлде қайда көбейе түседі. Сол себептен бізде бұл сұранысты талап тындыру мақсатында жолаушылардың жол жүру жағдайын жақсартуға жұмыстанып жатырмыз. Биылғы жылы былтырғы жылдармен салыстырғанда жолаушылар саны өте қатты өте түскен. Сол сараптаманы негізге ала отырып, осы жылдың қазан айынан бастап Орал Ақтөбе бағытында қатынайтын теміржол көліктерін күніге жүргізуді қарастырудамыз. Себебі жолда жолшыбай ауыл аудандардан отыратын жолаушылар болады. Иә, осылай жергілікті темір жолшылардың да жолаушыларға билет таппай жанығатындары жылда жазғы маусымда. Пойыз, мектеп, жолаушы оқушы емес ептеп бара қоятында екінші немесе үшінші ауысымға. Сондықтан Орал Астана, Орал Ақтөбе бағытындағы 615 орындық пойыздар толы болғандықтан жолаушыларға өте аз бұл. Сол себепті бекет басшылығы бірқатар бағыттағы тасымалдарға қосымша вагон қосуға да мәжбүр. Қазір Орал Астана бағытында қатынайтын 58-57 пойыздарға қосымша 3 вагоннан жалғап 6 вагон қосудамыз. Ал Орал Ақтөбе пойызына 2 қосалқы вагон қостық. Алдағы тамыз айында тағы 2 вагон қарастырамыз ба деп ойлап отырмыз. Енді бір пойызға 20-22 тіркемеден артық тіркеуге де болмайтынын білесіздер. Себебі ол жолаушылардың қауіпсіздігі үшін. Жалпы жергілікті теміржол тасымалы басшыларының айтуынша мұндай жылда қайталанатын жағдай. Жауапты орындар барынша жолаушыларға қолдан келген көмектерінде аянбайды, айткенмен жаз уақытында қай-қай бағытта да 45 күн бұрын билет сатыла бастағаннан алып қойғандар абзал екендігін баяндайды. Жандос Хамза, Алтынбек Майекенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз, екінші бөлімді көретіндеріңіз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі бір ай ішінде жөндейміз деп уәде еткен автопарк ауданындағы көпірдің жайы не болды? Экология департаменті Шалқар көлінде суға шомылу қауіпсіз деп сендіріп отыр. Барыс хоккей клубының жаңа бапкері өз жұмысына кірісті. Жолдағы қауіпсіздік. Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті әкімшілік полиция қызметкерлері және Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы өкілдерінің ұйымдастыруымен жолда азаматтарды қабылдау шарасы оздырылды. Бортау ауданында орналасқан әкімшілік полиция бекетінің тұсында көлік жүргізушілері тоқтатылып, олардан өлкеміздегі жол сақшыларының жұмысын анықтау мақсатында анкета толтыру сұралған болатын. Ал Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының өкілі елбасының халыққа жолдауын түсіндірген еді. Толығырақ тілші материалында. Баршамызға белгілі, бұндай акциялар біздің өлкемізде жиі өткізіліп тұрады. Әкімшілік полиция қызметкерлерінің айтуынша, бұндай шаралар жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету және азаматтардың құқықтық сауатын арттыру мақсатында жасалуда. Сондай-ақ бұл акцияның бір ерекшелігі жол сақшыларының жұмысын анықтау мақсатында жасырынды түрде анкета толтырылды. Оның ішінде сізге әкімшілік полиция қызметкерлері тарапынан құқық бұзушылық жағдайлар кездесті ме деген сұрақтарда болғандығын атап өткен жөн. Халыққа 6 айдың қорытындысын жол көлік оқиғаларды жеткізу статистикасын, шешілмей жатқан сұрақтарға жауап беру ең бірінші осы мақсаттар осы. Сонымен қатар жаңағы халықтың пікірін білу, сауалдама өткізу. Сауалдама бойынша біздің жұмысты осы Батыс Қазақстан облысының жолдарында қалай жақсартуға болады екен деп соны анықтау.
Аталмыш акциялардың арқасында жыл сайын жол көлік оқиғаларының саны қысқарып келеді дейді ұйымдастырушылар. Мәселен, өткен жылдың 6 айында 229 жол апаты тіркелсе, ағымдағы жылы оның саны 139-ға дейін қысқарған. Өлім-жітім көрсеткіші өткен жылы 32-ге жетсе, биыл 31 болып отыр. Ішкі істер департаменті әкімшілік полиция қызметкерлерінің жұмысын темір тұлпар жүргізушілері қалай бағалайтынын білмек болып, көлік тізгінін ұстаушыларға сауалнама жүргіздік. Гости в Аксай. Мен Орынбор қаласынан Ақсай қаласына бет алдым. Оралға бірнеше мәрте келген болатынмын. Байқағаным, Орал қаласының әкімшілік полиция қызметкерлері біздің Орынбор қаласындағы полиция қызметкерлерімен салыстырғанда өте сыпайы әрі әділ болып келеді. Жұмыстары қанағаттандырарлық. Мен енді жол жүргізуіміз енді нарушение жоқ деп ойлаймын. Нарушительдерді тоқтатады ғой, әр уақытта да олардың жұмыстары қандай. Қазіргі жағдайда енді мына жастарға айтатындарым, машиналарын қазір скоростной машина дейді ғой, барлығы жылдам жүретін машиналар қайткенде де жай жүріп, әйтеуір адамның өмірін сақтау жағынан жолды нарушение жасамау жөнінде жүру керек қайткенде де. Аталмыш акция барысында Нұр Отан Халықты Демократиялық партиясының өкілі темір тұлпар иелеріне ағымдағы жолға елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан 2050 атты халыққа жолдауын түсіндірген болатын. Бүгінгі шараның жалпы мақсаты жаңағы халықтар арасында елбасымыздың Нұрсұлтан Назарбаевтың жаңағы ең соңғы жолдаған жолдауын халық арасында насихаттау болып табылады. Басты мақсат бұл арқылы біздер жүргізушілерге жолда қауіпсіздік ережелерін сақтау жөнінде және жолда абай болу жөнінде насихаттап және де елбасымыздың жолдауын айтып, сонымен қатар анкетирование өткізіп, яғни анкета жүргізіп, сауалнама жүргізіп, сауалнама арқылы олардың жаңағы қоғамдық пікірлерін білгіміз келеді. Саид Басар, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қаламыздың автопарк Мөлтек ауданында орналасқан көпірдің үсті жаяу жүргінші еркін жүре алмайтын жағдайға жеткендігін осыған дейінгі жаңалығымызға арқау етіп назарларыңызға ұсынған болатынбыз. Көпірдің кейбір бөлігі ойылып, тіпті шұңқырда қалып тасыпты. Естеріңізге саламыз, жауапты мекемелер орын алған олқылықты бір ай ішінде қалыпқа келтіруге уәде еткен болатын. Өткелдің қазіргі жай-күйі жөнінде Ақбота Болатқызы ашып айтады. Төбесі ойылып, ішіне түскен мына көпірдің қазіргі сиқы сол баяғы қалпында. Естеріңізге сала кетсек, осыдан бір ай бұрын қаламыздағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі ойдым-ойдымы шыққан мына көпірдің жөнделетіндігін айтқан болатын. Бірақ нәтиже атымен жоқ. Осыдан бір ай бұрын көпірдің жаяу жүргінші жолына тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мамандары 30 күн ішінде жөндеу жүргізуге уәде еткен болатын. Әйткенмен көріп тұрғаныңыздай айтылған сөз сол айтулы қалпында қалды. Естеріңізге саламыз, бір ай бұрын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бас маманы былай деген еді. Данный вопрос находится на контроле отдела. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі аталған көпірге қатысты жобалық сметалық құжаттар жасақталып жатыр. Бұдан бұрындары да көпір үстіндегі жағдайға байланысты комиссия тексеріс жүргізді. Жақын арада қаражат көлемі белгілі болғаннан кейін көпір үстімен жаяу жүретін жолдар қайта қалыпқа келетін болады. Күн санап көпір үстінен жолаушылар жүретін бөлігі ойылып, шұңқырлардың көлемі де үлкейе түскен. Аталған жерден көпірге жөндеу жүргізуі тиіс. Жауапты мекеме жұмысшыларын да таппадық. Мәселенің мән-жайын білу үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесіне барып, жағдайды тағы мәрте сұрастырып көрген едік. Тағы да уәдеге қандырып жіберді. Направлено официальное предписание. Көпірді жөндеу жұмыстарын жақын арада жасау жоспарлануда. Қайта қалыпқа келеді. Шамамен 2 апта көлемінде. Қаражат көлемі де белгілі. Өмірін тәуекелге тігіп, қауіпті көпірмен жүргендердің пікірін де біліп қайттық. Ал осы жерден өтерден өте қиын. Мұнарада енді высоковольтный сым тұр бәрі. Мен жастаумын, мына үлкен кісілер мысалы өтсе өте қауіпті. Аудат көшесінде үлкен көпірдің айналдырасынан шұңқырлар біраздан бері жөнделмесін жатыр. Соны енді қарайтын кісілер бол. Ал соны оңдаса, жөндесе халыққа бір жақсы болар еді. Бұл жолы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі уәдесінің орындауы ықтимал. Себебі бүгінде автопарк көпірінің күрделі жөндеу жұмыстарына қатысты жобалық смета құжаттары әзірленіп жатыр. Яғни көпір үсті жаңа күйге енуі де бек мүмкін. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Қонашов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Шалқар көлінің құрамында мұнай қалдықтары жоқ. Тек су айдында жылы температурадан фенол пайда болып, ауа қабаты зая бастаған. Соның салдарынан өлген ұсақ балықтар мен балдырлардың шіріндесінен судың түсі өзгеріп, иістене бастапты. Бұл жөнінде бүгін Шалқар көлінің адам денсаулығына келтірер зияны жоғын растаған экология департаменті хабарлады. Толығырақ арна тілшісі айтып берсін.
Шалқар көлі еліміздің інжу маржаны, ең тамаша демалыс орындарының бірі. Оны болашақта халықаралық деңгейдегі жағалауға айналдыру мәселесі көтерілгенді. Ал енді міне аяғасынан көлдің суы лайланып, демалушылардың қолқасын жағымсыз иіс қапты. Елдің көкейінде Шалқарға мұнай қалдықтары төгілді ме деген қауіп басым болған еді бұл тұста. Әркімнің пікірі сан алуан. Біз бұнда таңмен келдік. Бұл бұрынғы Шалқар емес, қазір белгісіз иіс шығып таңдандырып тұр. Бұл табиғи құбылыс шығар, бірақ судағы иіс өте жағымсыз. Адамдар қазір қорқып суға шомылмайтын болған. Көріп тұрғандарыңыздай, олардың мүлдем қарасы сиреген. Запах бывает даже хуже на других водоемах. Біз мұнда жыл сайын келеміз. Көл өте ұнайды, балалар үшін де қауіпсіз. Алайда биыл бір түрлі өзгеріп кетіпті. Кеше жел болғандықтан су жасылдана бастаған сияқты. Бірақ осы саланың мамандары бұл көлдегі тұздың артып, ауа қабатының азаюынан болған табиғи құбылыс деп мәлімдеп отыр. Қазіргі кезде су мен топыраққа 5 жерден сынамалық зерттеулер жүргізіліпті. Нәтижесінде су құрамында тұздың артып, фенол элементтері пайда болғандығы анықталған. Судың ыстық мерзімінде судың жылылығына байланысты суда балдырлардың көбеюіне, микроорганизмнің көбеюіне қолайлы жағдай туады. Соның себебінен жаңағы суда ауа азайып, жаңағы уақпалықтың өлуіне себебін тигізеді. Және жаңағы балдырлар көбеюіне байланысты өліп, оның жаңа шіріп, жаңа фенол сияқты ингредиент бөліп, жаңа судың ластануына әкеліп соғады. Ол енді органикалық өлініп жатқан органикалық зат. Судың құрамында шын мәнінде де мұнай өнімі жоқ деп мәлімдейді экология департаменті. Органикалық заттардың қалдығы уақыт өте келе ыдырап жағымсыз иіс шойылып, көлдің түсі қалыпқа келмек деп сендіреді. Сондықтан Шалқар жағасында демалушылар денсаулық үшін қауіптенбесе де болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі таңда қаламызда темір тұлпарлардың бұзылуына әкеліп соқтыратын жол шұңқырлары сәлде болса тегістеліп, көліктің еркін жүруіне жағдай жасайтындай деңгейге жеткенімен, қала тұрғындары үшін салынуға тиіс жүргінші жолдары әлі дұрыс қолға алынбай келеді. Осы мәселемен арнамызға хабарласқан тұрғындар да жетерлік. Бұл мәселені арна тілшісі зерттеп көрген болатын. Сюжетте толығырақ. Қаламыздағы Карбышева көшесінде жүргінші жолы атымен жоқ. Жаңбырлы күні ми батпаққа айналған көшемен жаяу жүрушілер, жүйткіген көліктерге қарсы бағыттағы жол жиегімен жүруге мәжбүр. Қала тұрғыны Зинаида Сырецина батпақты күндері арбаға таңылған қызымен аталған көше арқылы өтемін деп балшыққа белшесінен батып, бірнеше мәрте сүрініп те үлгерген. Осы көшеге жібі түзу жүргінші жолының салынуын тілейтіндігін жасырмады кейіпкеріміз. Себебі мұндай жермен арбаға таңылғандарды былай қойғанда сау адамның да оңайлықпен өтуі екі талай. Я очень прошу, помогите. Бұл көшеде жүргінші жолы жоқ. Жаңбырлы күні біздерге өте қиын. Мені немерем арбаға таңылған мүгедек. Осы жолмен немереммен бірге жүре алмағандықтан жол жиегімен жүруге мәжбүрмін. Ал көліктер болса кейде қағып кетуге әзір тұрады. Иә, қаламыздағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі хабарлағандай, биылғы жылы жүргінші жолы тек 2000 шақырымды қамтып отыр. Бұған Зашаған және Жақаулы ауылдары мен Пугачев, Парковая көшелері кірмек. Сондай-ақ аталған жүргінші жолдарды салуға жергілікті бюджеттен 20 миллион теңге қарастырылған көрінеді. Қаламыздағы Карбышева көшесіндегі жүргінші жолын салу бақылауда тұр. Бірақ биылғы жылы аталған көшеге жүргінші жолын салу күтілмейді. Анықтағанымыздай, Карбышева көшесіне жүргінші жолын салу биылғы жылы күтілмейді. Келер жылға да болжам жоқ. Келешекте жолдарға арналған жобалық құжаттамаға тұрғындар мен балалар өміріне қауіпсіз болып табылатын жүргінші жолында қосса құба-құп болар еді. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмаш, ТДК 42 телеарнасы. Барыс хоккей клубының жаңа бапкері өз жұмысына кірісті. Андрей Назаров Астанада журналистер қауымын жинап, елордалық хоккей клубының алдындағы сайыстарға дайындық жөнінде мәлімдеді. 2008 жылдан бері Барыс хоккей клубы континентальдық хоккей лигасында осымен 6-шы бапкерді ауыстырды. Андрей Назаров бұған дейін Донецкінің Донбасымен жұмыс істеген болатын. Ал Барыстың бұған дейінгі финляндиялық бапкер Ари Пекселен жаттықтырған болатын. Жаңа бапкер Андрей Назаров континентальды хоккей лигасында ұлы жеңіске жетуді мақсат етіп отыр. Бұл сайыста Гагарин кубогы үшін бақ сынаспақ. Бапкердің айтуынша, Қазақстан ТМД елдері ішінде Ресей мен Беларусиядан кейін үшінші орында тұр. Өткен мерзімде Барыстың дайындығы жоғарғы жеңіске жетуге жетпей қалғанда, осы мерзімде хоккейшілер 10 ойынға қатыспақ. Сондықтан жаңа бапкер басшыларды дайындауда жұмысты күшейтетін болады. Барыс тобына менің бапкерлігім алдағы уақытта жеңіске жету жолында дене шынықтыру жағынан қатаң дайындықты қамтамасыз етеді.
Құрметті телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Бірер минуттан соң біз сіздердің назарларыңызға Қарашығанақ Петролеум Оперейтинг, Қарашығанақтың әлеуметтік басылымдары жөнінде арнайы жобаны ұсынғалы отырмыз. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр, 3-ші этаж классика және Купер бутиктері.